Бұл ролик YouTube-қа салынғалы, оны 77 мыңнан астам пайдаланушы көріп үлгерген. Қосымша жүктелген видеода көріністің толық емес нұсқасы да салынған. Негізгі видеоның авторы құрдасына дөрекілік таныта бойына келгенін жасатады. Ал роликтегі жәбірленуші студент сұраусыз алған ақша үшін автордың айтқанын жасауда. Иттің даусын сау, көтер көтімді. Жүр мына жерде. Иттің даусын сау. Тәртіп сақшыларына видеоның авторын анықтау қиынға соқпаған, өйткені ол студенттің тонау қылмысын жасаған үшін Абай полиция бөлімінде ісі тергеліп жатқан болып шықты. Бір емес үш фактіге қатысы бар. Өзі Бәйдібек ауданының тумасы, жасы 18-ге енді толған. Бұрын ол 2015 жылы сотты болған және сот шешімімен 2 жылға сотталған. Қазіргі таңда бұл осы бейнероликті түсіріп ұйымдастырған азамат 1999 жылға Абай аудандық полиция бөлімінде үш қылмысқа қатысы бар деген күдікпен тергеліп жатыр. Қазіргі таңда полиция қызметкерлерімен толығымен тексеру жұмыстары ұйымдастырылып жатыр. Техникалық колледжде Жәке лақап атымен танымал болып үлгерген студентке қатысты жәбірленуші жігіт арыз жазудан бас тартқан. Өзіне талап етілген барлық нұсқауларды орындаған жігіт сол күні өздерінің әзілдескенін айтып ақталған. Сондықтан тәртіп сақшылары шағымдану дерегінің жоқтығынан әзір қандай шешім қабылданатынына белгісіз. Дегенмен моральдық зәбір көрсетуге бейім күдікті жігіттің бұған дейінгі тірлігі үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылатыны даусыз. Ернар Балабеков, Ғани Бектемесов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.